Хиджама, сүлік салдыру, ине қою, остеопатия кебек традицион болмаған медицина түрлері күннен күн популярлаша. Бұл нәрсе белән бәйле? Эфирда Таяның нұқтасы тапшыруы. Исәнімсіз. Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алдан аңғырған фикірге қарашығызны түймелер ашыда жеткіре аласыз. Яшілге басып келішуіңізді, қызылға басып келішмеуіңізді, ақ нейтралитет белгісі. Міне, кішілік тарихында һәр нәрсе уақыт узу белән яңадан қабатлана. Тарихи оқиғаларына түгел, әби бабаларыбыздан олар қолданған дәвалану ысуллары да күпмедер уақыттан соң міне ұмытылып тұрса да яңадан яңартыла қолланыла башлай. Бүгінгі күндә традицион болмаған медицина айрыша шешек ата кебек. Шулай бит. Иң элек Илнур әфенде аңлатып кетсәгез, менә традицион болмаған медицина белән традицион медицина нәрсе белән айрыла? Хәзер біздің тамашачыларыбыз аңламасқа да мүмкін, чөнки күпләр өчен бұл традицион кебектер. Венера, бұл сұрау менің өзімнен де шыққан сұрау, чүнки бұл нинди ниет білен әйтілген сөздер традицион болмаған деп. Мына білесіз ме, қазір әзгіне санын бұтарға мүмкін, 1664-ші приказ 11-ші жылына болырға тиіш, Россия сәлемет сақлау министрлігі приказы, олар үші айтырып әткенде номенклатура медицинских услуг деп қысқаша ғана айтылды. Но татаршаға тәржіме әткенде медицина услугларды үші қалдырсақ біздің дұрысырақ болайын деп ол мағынасын аңлатты. Міне шушында біздің кірген анда екі группа бар. А группасы, Б группасы. А группасы айырым-айырым міне аузын ашып қарап шындағы бүтін болған халіні текшеру А группасына кіре. Ғымыми стоматологияны алғанда ол Б группасына кіре. Комплексіне деп айтамыз. Міне шыңа көрі, менімше традицион болмаған деп айталабыз біз шушында кірмеген услугаларына. Шыңа көрі, бүгін күнде міне сіз айткендерінің остеопатияда, сүлік салдыруда, алар шушы приказ ішінде, шыңа көрі, алар біз атарға тиеш традицион болмаған деп. Мында айырыға керектір тағын әлі бүгін күнде біздің хастаханаларда қолланыла қам ауыл программы госгарантияға, мәжбүрі программыға кіргенлеріні айырып алырға бола. Кірмеген міне мұнсы біздің граждандар өздерінің ақшасын төлеп, алалалар шушындай услугыны деп, міне шушылай бүлсек дүресірек болар деп айтам. Шыңа көрі кенгірек алып сүйлеші тұрында. Әйе, біз бүгін бірінші ширатта үйде яусалаты ғандыр қызмет, медицина қызмет көрсәді тұрында сілешмей біз мақсус өзеклерде, мақсус білгішілер үшілей тұрған, әмбе традицион деп аталмаған сұшындай қызмет көрсәді қақында сілеші біз. Міне, ойдар неші көлесі, нешін сұңғы уақытта өйріше популярләшті алар? Ну, менімше, менде шушынды бір сұрау туды, бізді мұқтарам табиб жетекшеге деп айттеген шулай бет. Міне сіз айттегі сол номенклатураға есімлікке алар кірген, лекен не үшіндір міне әлігі услугалар сіз деп айттегі шулай, міне сүлік қойдыру, екі енді ине терапиясы, остеопатия, не үшін алар дәулет тарафынан аларға лицензия берілмей. Хәм аларға теге қысқа уақытлығына курслар біләнгіне білім олалар да, хәм кішкенегіне клиника ашалар, кішішінде ябырыла, хәм дәуалау өте кібік. Лекен міне, не үшін шулай? Ебалай түгі. Міне, остеопати, Руслан, неше ел оқыдығыз? Дүрт ел. Әгер де ол юғары білімде болса? Университетіні біттіріп, ол... Алты ел оқығаннан соң, ол әлі тағы дүрт ел оқыған. Біздің остеопатия түгіл хирургияға да әзірек оқырға тұры келе қайбір направленгілер бойынша. Шыңа көрі... Бұ демек ескермеген әне остеопатия, әміне сүлік салу, әне терапиясы, әне бұлар үнші? Алай дебеті болмай, аңғар қарбір специалист қа медицинда ғымыр бұйы оқисын, ғымыр бұйыр әнесің. Венера айтын сұрауға жауап беріп кеткенде, мені шынке олар ғадәти медицинға шанмайлар. Не ішіндір? Шынке мені әгер де ол қостаханаға барай кен, ол тұлық көлемді дәуалуын алып бітір алмай, хәм нәтижеді шушы оста подвалларда қойадыр енді лицензияны сатып алған, есі дүріс ашылмаған, шекілі шушы кабинетларға мұрежағат еті. Көп ұшырақта бет олар әлі ұшсызырақ та түгіл, мәселен қойадыр барып, мақсус қостаханаларға бару көпке ұшсызырақ көбік, шылай бет? Мәселен, менің өзімнің остеопатқа барғаным бар, бала тапқаштың бір ел
ими ашатканда мағайын, бәлкі бұл жерлерге түшкендір енді ауырлығы. Менім балаға бір еште үш айды башыма орта башлады. Мен неврологический центрларға ері башладым. Нәрселерге нәшілемәділер, ендігіне дарулар бермәділер меңа. Баш ауырты бітмейді, бітмейді. Шынан сын, енді бір дұстым әйте барып қар әлі сен остеопатқа дей, мені остеопатқа барсаң бәлкі жеңіләйірсің дей. Зинков деген остеопатқа ердім. Бір жиде сеанс алғаннан сын, менің баш ауыртым мені. Мен оны ұнуттым даже, мені, мен оны жүрерге тиешем, бір жиде сеанстан сын, менің баш ауырты бүтінлей бітті. Мен жүріп бітірдім аннарсын, онысын да енді, теге, яңадан қабатламасын, яңадан шықмасын деп. То есть, мен кішілер не ішін келеді сіз. Біз жүрдік, кіші башта ере традицион болған медицина бойлап түрлі-түрлі инстанцияларға, тігі врачқа барып қарай, бұ врачқа барып қарай, тігісіне барып қарай. Әгер де ердем етмесе, енді екінші жерлерге бара башлайды. Демек бір мұғжиза, мұғжиза керек бола башлағанда, шолай ма? Ішіна шыға алмағаш кіші шорасылықтан бара. Шылпанға бір кіші хостаханында етмеген остеопатия бар біздің. Шында юнәліш барып қаралы. Мені остеопатия түрінде сөз етмеділер. Массажға барып қарағыз, фәленге барып қарағыз, массажларға да бардым. Олар да ердем етмеді. Но МРТ-ға да бардым, олар да қиметлей бірлер. Бошқа МРТ ясату облесі. Остеопатияға мені күшкенші, Фердапа, сізге де еш келелер мені шолай мұғжиза үзіліп. Сіз бет сілік салдырасыз, ине қоясыз шылай бет? Қам физиотерапия білен шығылынасыз. Кімнер көбісін шек келесізге? Кімнер дебейді болмай, бұтын аның ауруының географиясы да, және сіде өкпеген көбік, бұтынысы олай деп әйтілмейм. Бұлар енді табипқа барғаннан сол, сізге келуші кішілер дұрыс ма? Білесі ме, табип дегеннен, дарулар беталар химикат шындырысы. Бұна кіші ауруыда олдан әл ұзғын шығына бола. Сыңынан аның стадия лап кете, сыңға таба енді бұтынай органиске нарушыне. Әл бұтын тенде, бұтын мускулар үшінде, тирі үшінде ағулар ята. Организмның, человеческі яды кіші ағуы, мәдері олмашы арқасында, организм үшіреп бітірмейін арқасында. Шынан сын химикат ішсегіз атомный бомба кібік бұла. Бік қорқыныш нәрсе. Мені методикалар барса да, мені шитырған, қолланатырған методикалар, олар организмға зиян салмай, фойдадан ғайры. Сырықлар білен шығыленем екен. Харбір сілік көзі, езілі биологик активный мәдде шығара сілегейінде. Ол тулысынша кішіні комилләштіре организмның. Кішіде жеңілік, ағулар шыққа шынды өзігі салына қызын шы екені. Мені шының үшін үлген тамырларыны, ола атеросклеросының майбуляшқыларын тартып шығыра, тромбларыны үрітте, көзенеклеріні, яңаларын үстіре, бейленішіні ясы, шыңа көре, мұнда бүйтке ұмай көрініші. Әсіз маға көп ұқыдығыз ма, ұзақ ұқыдығыз ма, Фердапа, көп ма? Врач кіші, әлі мен Мәскеуге барып ұқуанда, ұл бұлды 98-ші ел, әлі қазанда сілік тұрсынан ешіткенлерді егуе. Демек әлі мұнды популяр шағат ұғыр? Бір кімдер шәм едірі, мен баршалы мен бірінші. Венера, мұна ол сілік деген әйбір, өлікте популяр, әлі мен кішкене шағанда біздің ауылда Сафирапа бар е. Сафирапа гүл сілік салдырады е. Біздің күршіде, күршапаның қызы бік нұға ауырып кетті, ояқлары мұна нінде ауыру болғандыр ол, ояқлары мұна шой түгәрекленіп, коричневый, тарисневый тамғалар, ол жүрмеген балансысы қалмады, жүрмеген жері қалмады. Енді біне шығарасызлықтан шол Сафирапаға қайтып сөлік қойдырғанын білем. Розали апа ол, шығалыда еші ол апа әлі дәйсен сау. Бұрын-бұрынғыдан келген шүшінді медицина қызметі көрсәді түрі болып шыға бұй ма? Ондылардан тағын бірсі бар бетәлі, хиджам ол, бұғын күнді ойру шапы пілерләшті. Хәтті Құр-әнге де язылған, онда да мұның тұрында язылған деп әйтәлер бет. Міне бүгін аның популярлығы нәрсе білен бейлі деп есәплесіз, гүзел. Оның асылында нәрсе ята? Бүгінгі күнге хиджама процедурсы бек популярны. Медицина бір ұрындағына түрмей, хәм бек бұфәм бек тез алға атлы, хәм янадан яңға алымнар. Нинди файда бұл процедурадан ол... Қазір экранары бізді біз көре біз, сіз нәқ шылай мұны өзігіз елсесіз. Шылай бет? Баш ауыртулардан ол процедур помагает. Таған кожны заболевания, псориаз...
язва желудка, варикозное расширение вен. Тырлы аурулардан ул кишини аякка бастыра турган процедура. Ничего не делал, я звучу лодкадан. Ярдем и тела, бельки, тыге, ашказан, нахуй, милар бит имнан. Юкаш гаруушен, куп мушлары керек. Куялар. Мубит, элекли уақытларда нәкшулау болған шулпан, элекли уақытларда бит нәкшулау болған. Хиджама турында ештіткенім йоқ, ләкім мен хиджамының бірден бірілір. Әзгіне, нендейдір фикір алышу керек болды ақыры. Мене білесіз мі, әзгіне тыге реклама қалінде бара, елінде белгілі, ансын аңынайым. Ләкін аңлатып берер керек. Мені хиджамыда, сүліклерді, алардан бір қашында кіші ваз кешкені болмады. Мені ислам дені тұрында әйтілді. Мені тегі сіретіне векады біз енді ол Абу-Ғали Синаны барығыз да білесі. Мені ол уақытта Европада теология, философский камень ізілігенді, бүтін нәрсен алтынға әйлендіріге тұрышқандар. Мені ол уақытта Абу-Ғали Синаның трактат исцеления медицины бойынша язылған китаплары, мене шу қазір күшілі ислам дейіне бойынша қошыла асылылар үзілдәу, қам күшіге сәлеметлігін яқшартырға болушы үші күші ол қар уақытта құрметті болған. Мене ислам дейіне шушылай береш. Оңа көрі біздің мене бүтін әзгіне тіге нетрадицион болған олар қопма қоршы қойылмай, бір қашанда традицион медицинаға, менің де сізнің... Олар бірге, олар барлашылайды, қатты тайпылар өзлері де кенештелер көбіш қапты. Әмелекен, екінші мәселе, мұна бүгін күнде Рушай Тербеткенде доказательный медицина деген термин бек күшті жол алды, шынки ол бүгін испатланған медицина. Фән негізінде шушы опытлар, экспериментлар қойып, біз қоланырға дейш, шыннапта бізге файда бере тұрған, шынапта файдалы мәдделеріні алып, ұсулларыны алып, методикаларыны алып, шулай ішлерге дейіш. Хәм профессионалар тарафынан ғына шулай бет. Міне, олардың ойырмасы, қойсы ешіріқта профессионалар ясы, хәм профессионал болмағандар. Мұн тұрында сілешу бізді, дауам етір біз рекламадан сұң. Татарстан Яңғасыр каналында тояуының ұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Мұна шет елдерді әнеше керек мекені. Біздің бүгін, біздің білен бірге үлімтеге шығырға тиешілер ғарап әмірліклерінен. Исмағыл әфенді, әссәләмі ғалайкам, қайырлы кешілер. Біздің бүгін мұнда традицион болмаған медицина түрлері қақында селеші. Біз ол біздің елі бізді сұңғы уақытта бік популярләшті. Ғарап әмірліклерінде халлар неше керек екен? Сізді де олар шол дәрежеде популяр ма? Барығызға да зор сәлемді. Әкелесінші, мұна бұл хиджамалы, тілік салулар, басқалары барсы да традиционный бейіз. Біз мұна Скайп аша әлімтеге шықтық. Бүгік әйбәт ішітілмесі де, Исмағыл әфенді, әбей әсінде келгенде, Исмағыл әфенді, мұна әйттек, неше көп мұдан көп мұға қадар сыр болмаса, шағыштыр үшін біздегі бейелеріні. Хиджамы көп мұ тұра әйтек сізде? Хиджамы ясады? Қайдыры 70 доллардан 70 доллары. Бүг зүр рәхмәт сізге, Исмағыл әфенді, бізнің әлімтеде болуғыз үшін, ғарап әмірліклерінен бізнің білен Исмағыл әфенді әлімтеге шықты. Міне, онда да шынды ұқ популяр екен, хәм бейесі яқынша, бізнікіне яқынырақ көбік. Шылай бет, Гүзел? Бейесі оның банкылап түгіл процедурасына қарап, 2000, бір процедура. Лекен курс үштен оңға қатылы болашақ. Кішінің, демек, сәлеметлігіне қарап, балаларға үштесіз ма? Балаларға 12 ештенгіне яры ол процедураны етірге, ясарға. Әндір анализлар берге керек мұнан сізге келер үшін? Я болмаса, табиб юлламасы, деп әйтек? Бірінші дән педиатрларға барға керек. Конечно же, ол процедураны врач күші өткерерге тиеш. Тілесе күші үйде ясап, алай ясарға язы ярамай. Аларының аның да язы зияны да бар. Тілесе кім әлбетті әші елмей, бұл қайсығына түріне олысақ та шулай бет, қар күші өзішінің ұстасы бұларға тиеш. Руслан, мұна сіз көп мұ ұқыдығыз мұна остеопат болыр үшін, шушы мұна тулайым олсағыз, сіз башта университетта ұқыдығыз, анар үстеме 4 ел болып шыға, шулай ма? Шулай. Әміне бүтіндей ұққым іше бар мұна қой бір кішілер, оларға Аллах тәлден берілген, болмаса әбейсіннен келген сәләт деп әйтушілер бар емі, ол кішілер остеопат болырға мүмкін мі? Үлікті вақытта
Образование болған кішілер ауылда яшап, аузындан аузыға, қолынан қолыға берілген баласына, ұнықларына қалдырған шындай әбікейлер болған бет. Әйе, шул шарақта ондай нәрселер бекше болған еді, там, целители, повитухи в деревне. Оларда шул кішілер, олар кішілерге бекнік ердем еттілер, бала табарға, түрлі шерлерден. Шуға көре шул шарақта болса, ол шәп нәрсе. Ну, көбі шырақта ол бет юғалған, ол біне бүгінгі күнде нешіндір көбісі ол біне келіп жетмеген шулай бет. Дұрес. Остеопатияның негізінде нәрсе ята? Хайыр, бүшті көп. Онда, електе Советлар Союзында врачлар шуынды кішілеріні әзіліп, оларға бардылар да, олардан білім олдылар. Шыны бір кіші де әйтмей. Олардың әзіліп, табып, нәрсе әшілегенін еттіріп, язып, қорап, олар шулардан олдылар башта. Шетелде бұл остеопатия Америкадан келген основатель Эндрю Тейлор Стил 19-ші ғасырдың озағында шул сөз келіп шықты. Остеопатия развитие Европада көбірек алды. Америкада остеопатия бітіп бара. Укытмаларды. Урамға қарағыз. Урамларымызда кибетлер озырақ. Бізде даруханалар көбірек. Шулай ма? Шуға көре кішілерге он сатқына тезгіне түрлерге керек шығарға да, керек шулай бет. Тылсым дару оларға да, шының білен де оларға. Ләкен тылсым дару жоқ. Шулай оқ, остеопатияға да көп кіші бет, ұшаны бетмей. Міне, Эльнур әфенді, табиплар бүгінгі күнде остеопатларына қабыл еттілер ме, әлі жоқ ма? Шынки түрлі қораш бар. Венера, мен әйткенше, енді бүгінгі күнде, ол бет прекасторында мен жалғышқын айтмайды. Бұғын күнді мұна остеопатия 2003 үйіліні, мен жалғышмасам 2003 үйіліні мұна шош Россияда кіртілді шоша номенклатураға. 12 үйілдан берілі бар, 12 үйілдан кірді ол шошу 11 үйілгі приказ болғанға ғана. Мұна әлі бұйылғына 1 январдан мен жалғышмасам башлана көп ұсылылары остеопатияның мұна шошы неге үстеме кіртілді. Оқуда шоңа көрі, мен нәрсе әйтірге тілім бұл сөзім білен. Мені кішінің тілегі башта тәмәке тартырға, нәрсе ашысын келе шуыны, нәрсе ашылесін келе шуыны шілеп, аннары бір таблет кі табып, шоның білен тиз арадағына давалану. Аннары мені бүгінгі күнді қастаханады аңнаталар сенға мені шушылай, шушылай тәмінен ашарға ярамай. Кереклін ашарға керек, кереклін іштерге керек дегеннен соң үзләну кейте. Үзләну кейте. Шоңа көрі шында да бар. Шоңа көрі мұна шол вақытта шарлатанлар, алар лектері бағалар. Алар аның психологик әуіште де бік шақты абработка бара. Мұна шоңа көрі, мен неге мұна шоңа приказ тұрында қабатланып еттім башымдан оқ. Мұна ашып қарағыз, бүгін күнде интернетте бар ол. Қоядыр бірге кіші барғанда, еңелік ашып қарарға тиіш. Бұл нәрсе соң, бұйыңа тәғдим еткен іш нәрсе соң бұл. Кірген бұл, дәулет көлемінде қоралған ма? Аның есімі бар ма? Аннары шушы учреждениелерге барғаш лицензияны сұраға керек. Хүкімет лицензия ма? Бұл бүтін әйбірде болырға мүмкен, Эльнур әфенді, әмі шулық бір остеопатны, мәселен, оның да лицензиясы бар, мұның да, әмі бірсі нектораны яқшырақ деп әйтелер, қой бірсін, мұңа бар ба, мұңа бар деп әйтелер, нендейдер оларды тікшіріп бұла ма? Таксиға отырғанда да қой бір уақытта аптырап қоям, мен дұрыс машинаға отырдым, аның бар мекен документтарды? Документтар да бар, бәлкі жүрі, ол көптен де жүрі дұраның білем, бәлкі жүрі, ол бәлкі өзін зұр кіші деп қалып өтеді. Бұл үлкенде сіздің фикіріңізше әлі тәртіп қойылмаған, бұларына тексеру бойынша? Тәртіп, алай қарасам, тәртіпке солынма отырында сөз бар ма? Мен сізге айтасым келе, башқа тармақларды да шушында жоқ, хәл болырға мүмкін, ләкин медицина тармағында, мұна шушы медицина учреждениелер арасында ол кішіге тез барып бәрі. Әзгіні біраз ұшамаған нәрсені ішітсе, оланы қабатлап сүйлейді, өзі де оланың білен ризалашмыша бек ашуы келі. Мұна шыңа көрі сойлап алғанда, тегі таблетке ғына әздерге керек түгіл. Мұна жаңа әлі біт құнарлар біздің арта башлады. Елі бізді табиплар бенде инглиз сөйлешерге керек, табиплардан сұрарға керек. Бүгін күнде мына неге табиплар тәқдим етмейлер деген сұрау келіп шықты. Мына бүгін күнде біздің әлі документ білен ғана алынып қабыл етілгенге мен риза бере аламын. Фән
һәм безнең практика безнең расланган булырга тиеш. Шулай. Мин бит аның өчен җавап бирәм. Күп вакыт кирәк. Менә шушы остеопатиянең тәкъдим итәр өчен сүлекләр белән дәвалауны, менә бу официаль рәвештә, табиб, юк, табиб, мәсәлән, сез ауруга киңәш рәвешендә, яки мөмкинлек рәвешендә, менә шуны тәкъдим итү кайчан башланыр инде? Алар барса да тәкъдим итәләр бүген. Менә сез бит әйтәсез, документ рәвешендә без тәкъдим итә алмыйбыз. Мин сезгә бит доказательный түгел дисез. Доказательный. Чөнки, мәсәлән, сүлекләр белән дәвалау, яки остеопатия, яки менә бу фон шығару дип әйтәбез инде, шулай бит. Ул бит инде бары тик кайбер чиракта ауруның билгесен генә алырга мөмкин. Мин эш тапкыр сорау бирдем, күпме йөрергә кирәк, мәсәлән, язва, ашказының язвасын дәвалау өчен, күпме кан чыгарып бетерергә кирәк, шуны дәвалау өчен. Бу бит инде аерым индивидуаль караш диделәр. Юк, шулай, шулай. Ләкин тамашачы безне аңларга мөмкин. Менә язва, даруны әйдәгез ичмибез, башка җирдә бар. Бер бардың да сәламәтләндең. Әйдәгез бөтен канны чыгарып бетерәбез дә, иртәгә мин язвасыз яшәячәкмен. Менә шундый фикер туа минем, тамашачы буларак, мин тыңлап утырам. Чөнки теге шыннан да остеопатияга шана, мин үзем дә барганым бар, ләкин мин бары тик бер генә кешегә барам, сөйлеккә мин барганым юк. Мен үз ишемне теге чыгып әйткән вакытта шуңа күрә бу аңлашылмаучанлык барлык килә. Кабатлап әйтәм, мин гомуми хәлдә әйткәнем, бүгенге көндә тәкъдим ителә, бүгенге көндә сез инде традицион медицина дигәндә, анда сезнең дуслар аша ситуацияны белеп торасыздыр, инде сөйләшәсездер. Тәкъдим дә әйтелә бүген. Ул бүген номенклатурага кертелгән булгач, шуңа күрә аны тәкъдим итәргә дә була, чөнки исбатланган. Менә бу кемгә дә рәсемле менә эш бара һәм хукукый нигезләр, димәк, бу моның өчен өстендә әлеге эш бара һәм күп вакыт бар. Моның турында әлбәттә бүген әйтеп бетереп булмый. Әйдәгез әле видеосыма карыйк, аннары дәвам итербез. Традицион булмаган медицинага карашы минем уңай. Ни өчен дигәндә, үзем авырганда да, гаиләм авырганда да мин гомеопатия чаралары кулланам. Шулай ук халык медицинасына да мөрәҗәгать итәм, ләкин теге артык фанатизмсыз дип әйтик. Ә менә сөлек куйдырту, нидер кара кирәкмәгән каннан арынуга килгәндә, бу процедураларга беркайчан да мөрәҗәгать иткәнем юк. Ләкин бер нәрсә мине борчый, әлеге процедураларны хәзер иш ортларында да эшли башладылар. Бу кешеләрнең медицина белемнәре юк. Һәм бу бит инде аяныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Шуңа күрә сөлек салдыру, кан белән бәйле ниндидер процедураларны бары тик медицина белеме булган кешеләр генә профессиональ үзәкләрдә эшләргә тиеш дигән фикердәмен. Әлбәттә, Гүлназ белән килешми мөмкин түгел, чөнки идея ясаучылар бит, гөмбәләр кебек үсәләр. Һәрбер идея, хәзер хәтта төркем бар, шулай бит, менә телефонда һәр кешенең язылган. Мин сезнең игездә генә сөлек салдырам, әллә кай барып йөрисе юк. Кайсы вакытта сезгә уңайлы игезгә дә киләм дип әйтәләр. Гомумән, моны туктатып буламы? Ничек тә булса контрольгә алып буламы, Илнур әфәнде? Һичшиксез, бу әлбәттә сезнең бу сүзгә дә Гүлназ. Гүлназ. Гүлназга да кушылмый, теге акыллы кеше кушылмый булдыра алмый. Чынлап та шулай. Гигиена. Менә шулай әле Абу Галисинан әйткәндә дә, иң элек менә шул гигиена, ул бит инде татар ислам динендә булай да бик көчле карала. Һәм бүгенге көндә таләпләр бит алар язылган. Алар бар. Аларны үтәргә генә кирәк. Шуның буенча син нинди условияда, койда нинди услуга күрсәтергә телисең, шул урын лицензироваться итә. Дәүләт ягыннан. Роспотребнадзор службасы тикшереп тора һәм иң элек башта бирә рөхсәт, аннары лицензия бөтен менә шушы тиешле специалист, врач-специалист, шушы условияны карап, оборудованиены карап, бөтен нәрсәне карап, шуның белән лицензия бирелә. Һәм ул вакыт үткәч тикшерелә. Менә алар барса да үтәләргә тиеш. Шуңа күрә әйтәм, карарга кирәк башта нинди услуга сиңа үткәрергә тәкъдим итәләр, һәм кем үткәрә аны? Лицензия бармы? Сертификаты бар мы у специалиста? Хам килеп чыккан сорауларга менә шушы теге кайдадыр ваннадамы, кайдадыр үйдәме нәрсәдер тәкъдим иткән нәрсәгә сорау бирергә оялмагыз. Һичшиксез килешми мөмкин түгел. Традицион булмаган медицинаның да файдасы юк дип әйтеп булмый. Юкка гына кешеләр йөрмәсләр иде. Шулай бит, әлбәттә, бик күп кешегә моның файдасы тия. Әмма белмәгән кешегә, профессионал булмаганнарга барып, үзегезгә зыян сала күрмәгез. Бер-берегезгә игътибарлырак булыгыз. Һәм әлбәттә, инде сәламәтлек мәсьәләсендә саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.